Күнді ақшы болсын, бағалы телеқараушылар. Эфирде Қарашайша Кеш өкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, берем соң хабарлар. Черкес қаласының Маданет сарайында спорт емқоршалау айлығының ашылуына бағысланған икон амалама ұзды. Аграрлы технологиялық колледжінің оқытушысы Эдик Кубеков сыйлы атқат есленген. Еркенюрт ауыл мектебінің классларының бірісіне бірінші қысқаяқлы оқытушы Раиса Даутовадың атын берділе. Россиядың президенті Владимир Путин өзінің тоқтасымын федералық дәрежесінде көп балалы әйелдердің статусын беркіткен, әм оларды демеулі бойынша борыш салған. Бұ яңылыға қында Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов білдіреді. Оның белгілеуінші көп балалы деп, қралда 3-10-нан да артық балалары болған айеллер дайымлыққа саналадылар. Бұ айелге берілі таң демеу, амаллары айел Россиядың қайсы ерінде яшасада етіледілер. Айелде ең икон балы 18 ясына толған шаға, әм оқу отанда очын оқитан болса 23 ясына толған шаға дейім оларға социалық демеу етілмеге тиісілі. Черкес қаладың Маданет сарайында спорт емқоршалау айлығының ашылуына бағысланған икон амалама ұзды. Оның бас мәнесі яс өспірде патриотлық ем Маданет яғынан өрлену сезімлерін тудыру болады. Толы хабар бізім алдыдағы репортажда. Қаладың Маданет сарайында сыйлы қонақлар, қала мектеплердің оқытушылары, ем оқушылары ілған еділер. Бұл айлық Уыт айының 23-іне дейін бардырылаяқ. Біздің балалардың еріклерінде патриотлық сезімлерді беркітпей керек біз. Олар біздің бәтірлердің еткен егіттіктілері ақында білмеге сыйламаға керекілер, деді өзінің сөзінде Черкес қаладың білім беру бөлігінің басшысы Сусана Калмыкова. Кто защищал нашу родину во время Великой Отечественной войны? Войны в Афганистане, в Чечне, кто мужественно защищает наши рубежи в ходе специальной военной операции. И надеюсь, мои дорогие друзья, наши школьники, что вы станете таким же достойными защитниками нашего Отечества. Амаламада көп концерт номерлерімен Гагарин атлы балалар орталығының тәрбиеленушілері шықтылар. Олар түрлі композицияларды, ем флешмобларды көрсеттілер. Бұл айлық бойынша қаладың мектеплерінде көп спорт амаламалары да болайықлар. Я хочу, чтобы вы, как ваши деды, прадеды, были достойными их подвигов, чтобы вы были лучшими. И пусть, конечно же, в этом месяце победит сильнейший. Біздің құралдың тарихінде халқымыз естерікті бәтірлік көрсеткен вақытлар аз туылар. Қиынлық келген заманда саулай халқымыз бір болып туған ерді яудан қоршалаған. Елғанлар қауғаларда яныларын егітлер шеберген әдемлерді естеріне алып бір тақиқа атындылар. Бүгінгі біздің яслар сол үлгілерді естерінде сақлайдылар. Под руководством нашего замечательного преподавательского состава системы образования города Черкеска, под руководством ветеранских организаций, военного комиссариата, мы совершим, простите за слово, небольшое волшебство. В один месяц мы соединим прошлое, это наших великих предков, настоящее и будущее. Мынадай айлық әдетінші ел сайын қыста көп он елқылар бойы озғарылады. Ем ол, яс яуқаның саулықларын беріктуге, туған ерге сүйімлерін өстіруге қаратылған. Фарида Сидахметова, Дарья Тендит, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Яңы елдің алдында юртымыздың аграрлы технологиялық колледжінің оқытушысы Эдик Хусинович Кубеков, Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Темрезовтің алған указымын, Республикадың производствалық оқытуының сыйлы ұстасы деген жоғары атқа тиісленген, ем медальмен де сауғаланған. Оқытушы манжолғысып, оның күнделік әрекетімен де таныстық. Еркін Шақар поселогында орналасқан аграрлы технологиялық колледжін аты. Тек республикамызға туыл, саулы Россияға даңқылы. 90 жылдан артық заманның бойында мында көп түрлі милләтлердің елшілері сапатлы білімдер алып яшаудың кең жолдарына шыққандар. Яс яуқады білімлендіру мен өз кеспілерінің шынты ұсталары кәрлейділер. Солардың бірісі аграрлы технологиялық колледжінің оқытушысы
ауыл хозяйства машиналарын куллануу мастер-койнун жетекчиси, республикабыздын производстволук окутуунун сыйлы устасы Эдик Кубековду болот. Яшоо жолунда ар бир адамды өз жанына жакын кесипти сайлайт. Сондай сайлауды Али Яз заманында Икон Халк ауылынан Эдик Кусиновичти эткен. Оны Яслайынан алып, билимдендирүү тармагы кызыксындырган. Мына колледжди 1985 жылда колготу басладым. 5 мартта. Бастап мен окуп кутулдум 1983 жылда Кабардино-Балкарский государственный университет, факультет механизации сельского хозяйства, инженер-механик мен специалисты. Вот басында колугумду өзүм басладым мен Тамбовской области по направлению барганым. Колхозда главный инженер колхоза болуп эттим. Башты 2 жыл главный инженер болуп эттим. Ондан соң артка кайттым республикага. И деп карадым да, что мен колхозда главный инженер болгон заманда, ну молодежь ясыяуга ару грамотности жоғады техникадан. Сонан соң деп қарадымды, ойландым, барайын мен мынадай оқытушының құлығына, именно чтоб әзірлемеген механизаторларды. И 5 мартта мында тағда не еді бізде ол профтехучилище деп айтылатын еді. Сонда құлыққа түстім. Преподаватель и мастер производственного обучения. Вот бүгінгі ши, мне 38 жылдан артты. Марта 38 жыл болды. Мен мұнда етемін преподаватель и мастер болып. Эдик Кубеков сүйгін ісінді қайратлық пын 40-қа еуқ елдің бойында етімізлі құлық етеді. Сол қадар елдің бойында. Йоғары адемшілігі болған ертесіміз тек іс елдаслары арасында туыл, Саулай республикамызда сый өрметті құлық сүйерлігі мен болымлығы мен қазанған. Яңы елдің алдында Қарашай Шәкеш республикасының басшысы Рашид Темірезовтің алған указы мен Эдик Кубековқа республикамыздың производстволық оқытуының сыйлы ұстасы деген жоғары ат берілген. Көп адамдар шықты, выпускниктер 1500 деп санадым мен деп қарағанда. Группа менің қолымнан кетті, механизаторлар болып шықты. Ондан соң біз механиктерді оқытып басладық, агрономдарды. Олар да бек көп выпусклар болды. Барысыманда, айтайым, Расаман есімде көтерісті. Менде матпайлар келеділер, колледжді қарайлар келіп, сүйінеділер, не ару болды, не ару түзелді колледжіміз деп. Соңғы заманда, бізім колледж мұны соңғы заманларда уже 2 ел болды. Бізім республикамыздың басшысы Темірезовтың ярдамынан бек көп икон грант ойнап алды бізім колледжіміз. Грантқа тиісті болдық. Министерство образования қол салды оны қады республиканың. 18 миллионға грант алдық. Сол грантқа яңы мұны оборудованиелер, яңы тракторлер, МТЗ Белорусский завод 1923, 1221, мне МТЗ 82, яңы оборотный саван плуг алынды, пресс-подборщик яңы алынды, икон стендлер алынды, алай ремонт етілді ол ақшаға, неге лабораториялар яңғыртылды, плакатлар, инструментлер нелер, көтерезатларды яңы. Енді мына неді па стандартам World Skills әзірледік лабораториямызды. Айтылады бізде как мастерская эксплуатация сельскохозяйственных машин деп айтылады, лаборатория деп айтылмайды. И мында бізде болады саулай демонстрационный экзамендер именно по выпуску механиков, трактористов, агрономов демонстрационный экзамен мында болады. Демонстрационный экзамен деген это болады трансляция онлайн болып, прямо на Москву. Міне бізде мүйістерде міне камералар тұрады, мұнда камера, отанда камера, 400 камера тұрады, вот режиме онлайн деп айтылады, сонымен экзамен беріледі.
эксперттер келеді басқа колледжден, басқа неден, мектептен. Олар солар оценивать етіп, соны мынауын да прямой трансляция беріп, со оценкалардан баллар мен оларға диплом беріледі. Что именно құтылған демонстрационный экзамен мен. Бізім республиканы адамы оқымайды. Оқидылар яслар, Чечнядан бар енді яслар. Ингушетиядан оқиды яслар, Дагестандан көп яслар, Ставропольский крайдан яслар көп. Ну, қайтып айтайым, сонда себеп бізім колледж, не только бізім республиканың масштабында, ну, региональный масштаб деп айтылады колледж, региональный масштабы. И саулайды, мында келіп, прямо естіп, көріп, сүйіп келедір мында оқымаға. Мында ару, оқымаға білім көп береді. В основном, айтайым, бюджетный салы орындар оқытан орынды. Бізде платный болып жоқ. Бюджетке келедер. Эдик Хусинович әрекетін бүгінде жоғары қайратлықта, емқанығыслықта бартырады. Өз дәрістерінде студенттермен, иніндегі бай сұлыбымен бөлісіп, әр қайсысының жүрегіне соқпақты табады. Сосы адам ауыл хозяйства техникасын қолданудың, ремонт етудің қайдай сырларынды ару біледі. Біз оны үрметлі атқа тиісті болуымен алғыслаймыз. Емалтыда ісінде енді де сондай қуанышлы күндерді сағынамыз. Асан Айманов, Али Бастанов, соңы хабарлар. Сұлыплы оқытушы ақында толы беруімізді бүгінгі кешке эфирде 16 сағат 30 дақиқада қарама боласыз. Яңларда Ноғай районының Еркенюрт ауылының Суын Капаев атлы ортақ білмендіру мектебінде класслардың бірісіне Соса ауылдың бірінші оқытушы қысқа яқлысы Раиса Келендиковна Даутовадың атын бергенілер. Мектепті оқылап, ұста оқытушыды елі ескердік. Еркенюрт ауыл мектебі Ноғай халқымызға түрлі тармақларда көплігін ақылы адамдарды берген. Сосы оқу отаннан зегенлі жазушылар, суретшілер, ұста оқытушылар шыққанлар. Айтпаға солардың бірісі Орақ ауылының бірінші қысқа аяқлы оқытушысы Раиса Келендиковна Даутовада болған. Бұл қысқа аяқлы көп жылдардың бойында ауыл балаларын шынтасы манда берік ем сапатлы білімлермен әжетсілеген. Бетөнді юрттың ерлері Ұлы Атан қауғасының жылдарында туған елімізді дұшпанлардан қоршалауға кеткенде қайдай ауырлықларға да қарамай Раиса Даутова халқымыздың балаларын білімнің ярық дүниесімен айқастырған. Менім кабинетімге Раиса Келендиковнаның атын берділер. Раиса Келендиковна Қобан Ноғайлардың ішінде бірінші қысқа аяқлы оқытушы болған. Ол мына школада көп жылдар істеген, қауға заманда да тоқтатпай балаларды оқытып тұрған, қауғадан соң немістер кеткеннен соң школада тағы да жаңғыртқан. Көп жылдарды, көп балаларды оқытқан, тек игі оқытушы болған ол, ол игі ана да болған. Оның балалары да, ұлы да, қызы да, онадан көрім алып оқытушы болғандар. Мен оқылғы дейтін заманда кішке едім, мені оқытқа жоқ, но ары өтіп танимын оны, білемін. Міне сондай оқытушыларға қарап, мен өзім сол құлықты алғанмын. Ем уже 43 жылдан бердім кішке басқалмыш классларда істеймін. Солардан көрім аламын сондай оқытушылардан. Раиса Келендиковнадың ұлы Якуб Борисович мен келген заманда мында школда тәрбиелеуші яқтан завуч еді. Мені ол да көп затқа үйреткен. Оның қызы Лиза деп айтамыз біз оны. Лиза да оқытушы, биологиядан оқытушы ол сөйлі мединститутта істейді. Сондай адамдармен, Ноғай халқында сондай адамдар бар екеніне бек сүйінемін. Менің кабинетімге оның атын бергеніне үктемсеймін. Балаларға да оның ақынан көп затлар айтқамын, енді де алдыда да айтақпын. Бізде тек Раиса Келендиковна ту, ауылымыздан бек көп айтылған оқытушылар, язушылар шыққан. Солардың ақында біз балаларға айтпа керек, бізді білемін. Мені айтып осаңыз екен, яшауда сіз сосы кеспеді сайлағаныңызға, бақтыңызға разысы ба? Разы болмасам, натақыл ел ісілеген деп бесім.
Мне пенсия адаман уже инте кетпей, кет алмайман. Вот, бек разман, сүйемен қолымды. Раиса Даутова өз өмірін саулай яшауын халқына сүйген ісіне бағыслаған адем еді. Оның қолында оқыған яс адемлер тек білім туыл, игі тәрбиеде алғанлар ақында икон өктемлікпен айтпа боламыз. Сосы қысқаяқлы буынлерді көплеген яс оқытушыларға да игі көрім ем үлгі болады. Мектептің әлігі заманғы өз кесіплерінің ұсталары да оқытушыды елі сөзбен ескертілер. Қоған ноғайлардың арасында белгілі оқытушы не десен ол, ноғайлардан тұрған түзілген әдетлерді бұзып, бірінші болып, ол оқуға түсіп, оқытушы болады. Оның яшауы бір яқтан бек етімісіле, бек әлемет болған дейсін. Но бір яңынан бек қиында болын. Не десен, 30-жы ашлық еллер, оннан қауға еллер, оп, бір күнде үйде тұрмай, қауға заманда да, қауғадан 43-ші елді ауылды босатқан заманда немеслерден, омында немеслер школдың бір яңында атлар тұрғызғандар, бір яқты штаб еткендер. Соңына көре, мұнда көтерзат бұзылып, көтерзат тасланып қағын. Ем ол уже екінші, үшінші күнде балларды жиып, школды тазалап, оны меканларды саулай оқуға әзірлеген. О заманда ол директор да болын, завхоз да болын, көтерзат өзі алғыз. Не десен, саулай еркек оқытушылар, о заманда қауғада болынлар. Ем өзі ялғыз, ол со заманда оқуды, балларды оқытпаға өзі бек сүйгөніне. Қар болсын, ямыр болсын, қай деген болсын, ол мында шауып, мында келіп, мында онда яқпаға, елыппаға зат керек, көп заттар керек болады. Көтересін ол өзі үзілеп. Оның арасында ол, мені қауға заманда, мұнда көп адамлар ашлықтан балалар, уже үйралмай ятып тұрған балалар, ол яяу ерсекомға барып, солардың атыман тілеп, оларды интернатқа орынластырған. Сондай ақ еріклі бек әлемет оқытушы болған. Ол өзінің атын айттырған, өзі құлығын бек сүйген. Ем сон үшін оны балалар бек мақтайтан еділер, ауылда бек сыйлайтан еділер. Не десен, ол өзің құлығымен өзің жүргізген тұрысымен, несімен өзің сыйлатқан. Сонды әлемет ол оқытушы болын, көрім болын көп адамларға. Оны жолымен көп-көп адамлар оқу жолға шыққанлар. Оның оқытқан балалары біреуі врач болған, біреуі инженер болған. Сол заманда ол қайды қиында болсын, өзін бір ерде де қиналғанын көрсеткен жоқ. Халық үшін шалысы жүрген. Егер де халық үшін шалысы, оны халықта көреді, ем халықта сыйлайды. Сонда әлемет адам оқытушы болуына бізде. Көк күмпезді күйіз болып яйылған жұлдызлар да сөнеді дейділер. Тап сондай болып, ер жүзінде яшаған адамның көктегі жұлдызы да сөнеді. Аманда Раиса Келендиковна Даутовадай өз халқын алал жүрегімен сүйген игі адамдардың жұлдызы көкте өмір бойы ярқырап, яс арқаларға яшауда берік білімлерге тура жолды көрсетіп тұрайық. Раиса Даутовадың аты тек оны таныған, оқытқан адамдардың есінде туыл, халқымыздың ел язбасында, өмірлердің ұзағында сақланайық. Асан Найманов, Ренат Муков, соң хабарлар. Тінеулерді тарих ілімдердің докторы Даниял Кедерниязовтың әзірлеуімен «Ачикулак ноғайлары» деген атпан белгілі востоковед Иван Мутениннің яңы кітабы баспадан шықты. Онда әлім Иван Терентьевичтің әлі 1928 жылда түзген қол язбалары кіргенлер. Кітаптың бетлерінде оқушылар «Ачикулак ноғайлардың этнографиясы, тарихы, мәдениеті» бойынша айлақта қызықлы материалдармен таныспа болатынлар. Сондай болып, Едіген Ноғай батырлік эпосының да бір варианты онда баспаланған.
Черкес қаласының 19-ші номерлі гимназиясында оқушылардың ата-аналарымен кеңесу үйіне озғарылды. Оның бас мәнесі выпускниктердің ата-аналардың бұйыл мектептерді бітіретін жастарма қызлар гияды қайтып өтеуіклер ақында таныстыру болады. Толы хабар бізім алтыда репортажда. Сегодня мы попросили вас прийти. Бүгін біз сізді қаладың ата-аналарының үйіне бұл сынаулар қайтып өтеуге ақында хабарлау үшін едік. Озған елдің 42 айының бірінен алып, Россиядың мектеплерінде өкімет сынаулары берудің әлері түрлендірілгендер. Бұл яңылықлар ман мектеплерді құтылатан ясияуқадың ата-аналары ертерек танысып, бір заттан да қорықпас үшін бұл үйін озғарлады. Біраз алдын Қарашай Шеркеш Республика саулай мектеплерінде оқушылардың өздерімен сонда ейінлар озғарылғандар. Онда балаларға соңғы сыналар әр предметтен қайтып өтеуіклері ақынды білдіргенлер. Сосы елардың ішінде балалар өздері де незат етпе тиісті туыл екенін егі білгенлер. Ама қалайда болсын, ел сайын сыналарды керек пен затларды етіледілер. Школы города Черкеска сентября месяца проводят. Черкес қаладың мектеплерінде біз оқытушылар арасында аңлату құлықларын жүргіздіміз. Класс сәтлерін озғарамыз. Емі сынаулардың алдында бланкларды қалай толтырма керегін көрсетуіміз, үйретуіміз. А также проводят тренировочные мероприятия по заполнению бланков, чтобы не возникло никаких проблем во время проведения ЕГЭ. Когда мы с вами общаемся напрямую, то у вас есть возможность задать те вопросы, которые вы, может быть, стеснялись спросить, когда проходили родительские собрания. Біз сізімен ашықтан-ашық көрсікенді, сіз өзіңізді қинайтан сорауларды бермей боласыз. Соның үшін тартынмаңыз, біз бәрі сорауларға да толы яваплар берерміз. Недесі бізім бас боршымыз, балаларымызды орта білімлі алғанлары ақында аттестатлары болмаға керекілер. Без боев, чтобы все выпускники получили по итогу. Қайтып сынауларды айрым предметлерді сайламаға керек. Не зат үшін сынаудан шығармаға боладылар. Қайтып берілмен сынауды яңыдан өтпеуі керек. Сосы көплеген сораулар ата-аналарды қинайдылар. Бүгінгі уақытта білдіру технологиялар алдыға абытлағанда көп затларды федералдық білім беру орталықлардың сайтларынан да білмей болады. Фарида Сидахметова, Артур Мұқсы, Али Бостанов, соң хабарлар. Яңларда Дубайда Дагестан Республикасының Ноғай районының Күнбатар ауылынан болымлы замандасымыз Фазил Койлакаевтің Кераумой деген аты атшабысларда қатынасып сыйлы екінші орынды алған. Мұнан алдын сосы ат красындардың ипподромында озған сынаслардың да еңушісі болып танылған. Біз Күнбатар ат клубының басшысы Байыр Епшіл Фазил Койлакаевты сосы етімісімен құтылаймыз, емалдыда енді де сондай көп жоғары үстінліктерді ораймыз. Алдыда сізді күнәлілер ақында білдірулер сақлайдылар. Амен сізбен тағы да бір емаға аманласамын. Яқшылық пан, қалыңыз. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Что такое бюллетень? Мы с сестрой целый день рисовали бюллетень. Написали кандидатов, не забыли маму с папой. Наложили очень хитро много степеней защиты. Взяли маркеры цветные, делать знаки водяные. С ним пойдем голосовать, маму с папой выбирать. Но сказала мама: милый, бюллетень у вас красивый, только цифровой подсчет бюллетень ваш не пройдет. Ведь в России бюллетени маркируют лучше денег. Очень тщательно зашита в них мощнейшая защита. Ваша хитрость не сыграет, люди честно выбирают. Но мы с папой очень рады, что мы ваши кандидаты. Выбирать в стране свободно, важно, честно и удобно. Ерма 29-шы қаңтарды Қарашай Шекеш Республикасында қар яуаяқ.
Черкес қаласында кеше ауада 5 градусқа дейін аяз. Күндіз ауада 1 градусқа дейін суық. Ноғай районында да қар яуаяқ. Еркін шақар поселогында кеше ауада 4 градусқа дейін аяз. Күндіз ауада 1 градусқа дейін аяз. Вам подробно. Разобраться в них несложно. Важно, честно и удобно. Зачем на выборах камеры? Я сегодня с папой вместе оказался в новом месте. Он хотел голосовать, кандидата выбирать. Мы зашли, я сразу замер. Пап, зачем здесь столько камер? Наблюдение за ходом честных выборов народом гарантирует закон. Наших прав на страже он. Если будет подозрение, что случилось нарушение, зафиксирует мгновение этот случай наблюдение. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно.